елдегі азық түлік бағасының өсуіне көлеңкелі экономиканы қыздырып тұрған қаладағы базарлар мен оның айналасында ұйымдасқан делдалдар ықпал етіп отыр сондықтан мәжіліс депутаты анас баққожаев еуропа елдеріндегі сияқты кооперативтік дүкендер құруды ұсынды бұл ретте алғашқа қаржыны мемлекет беру соны оны кейін тұтынушылардың кооперативке кірген жарнасы арқылы қайтаруға болады депутат бүгінде қазақстандықтар тапқан табысының алпыс пайызын азық түлікке жұмсайды деп мысал келтірді еуропаның дамыған елдерінде бұл шығын 11-35 пайыз шамасында санкциядан көз ашпаған ресейліктер бізге қарағанда тамаққа екесе аз шығындайды кооперативтік дүкендердің негізгі мақсаты пайда табу емес бұлардың мүшелері сол дүкендердің төңірегінде тұратын азаматтар қарапайым адамдар тұтынушылар ары қарай оны кеңейтіп ауылдағы шаруалармен байланыстырса өндірістік кооперативтермен байланыстырса баға мен сізге айтайын елу пайызға дейін төмендейді азық түліктің бағасы